Мен Ғұбайдулла Айдаров атындағы нөмірі 1 мектеп-лицейінің 9 В сынып оқушысы Ораз Перизат. Жасыл оазистер номинациясы бойынша жасаған жұмысымды ұсынамын. Жұмысымның тақырыбы Айдаров алаңы деп аталады. Жұмысымның негізгі мақсаты болашақта мектеп алаңын ерекше үлгіде көгалдандыру. Біздің туған жеріміз шөл аймақта орналасқандықтан қолдан көгалдандыру жұмыстарын аса қажет етеді. Мен өз мектебімнің алаңын көгалдандыру жұмысын жүзеге асыру үшін өз ойымдағы жобаны жасап сіздерге ұсынып отырмын. Бұл алаң мектеп оқушыларының сабақ арасында демалуына өте қолайлы болады деп ойлаймын. Бұл жоба жасау барысында қалтқы пластик бөтелкелер, сіріңке таяқшалары және жанды гүлдер, көше шамдарын жағу үшін қаптағыштар, табиғи тастар пайдаланылды. Бұл жобадан күтілетін нәтижелерге тоқталатын болсам, біріншіден, осы жоба арқылы оқушыларды еңбекке баулимыз. Екіншіден, бұл алаң мектебімізге эстетикалық әсемдік береді. Үшіншіден, өз жерімізден алынған табиғи ресурстар, соның ішінде тастарды пайдалануды үйретеді. Төртіншіден, жылыжайларда өсімдіктерді өсіріп, биологиялық зерттеу жұмыстарын жүргізуге мүмкіндік береді. Соңғы жылдары елімізде жауын-шашын мөлшері өте азайып кеткендіктен көгалдандыру жұмыстарын ең жоғарғы орындарға қойғанымыз дұрыс. Адамға өмірде ең керегі денсаулық. Қай жағынан ашып қарасақ та бұл жобаның адам денсаулығына тигізер пайдасы мол.